Жалғастырайық. 3 жыл премьер-лигада алғаш рет финалда қазақтың астанасына, Алаштың астанасына келген «Достар Семей». Dame tu cintura. Shake, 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 move. Boom, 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 boom. Shake, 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 move. Boom, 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 shake it, move. Сахнада, достар, нағыз дода енді басталды. Астанада бүгін ойын басталды. Есен аға жинап жатыр барлық жастарды. Көрермен танымады бұл команданы. Шығыстан келіп тұрмыз. «Достар Семей». Астанада. Былай билей аласыңдар ма? Әрине, билей аламыз. Ал былайшы? Олай енді билей алмайтын шығармыз енді. Финалға дайындаламыз деп шашымыз ағарды. Қайырлы кеш, Астана! Содан, Елдар, не жаңалық? Кеше бір қызбен таныстым. Ұяты жоқ екен, бірақ көлігі бар. Сосын көлігіне отырдым, менде де ұят жоқ. Қалай, қалай? Алақандағыдай. Shake that. Есін аға, енді мән бермеңіздер, балалар осылай кей кезде қуып кетеді. Bona, bona, mami. Айып етпеңіз. Олжас, сен бізді қуып кетеді деп өзің қуып кеттің ғой. Сен не, маған қарсы шығып тұрсың? Неге қарсы шықпаймын? Неге қарсы шығасың? Неге қарсы Жігіттер, шықпаймын? жігіттер, бұл жерде емес, бұл жерде емес, ана жерде. Енді мен шығасың ба, не? Шығам. Е, бассаңдаршы тезірек. Өзі бастасын. Сен баста. Жоқ, сен баста. Жарайды, олай болса, өзінің ерекше әзілдерімен «Достар» жайдарман тобы. Біз бастаймыз. Baby, I'ma take some only 'cause I like Get ugly. Yeah. Қымбат достар, бұл жағдай өмірде бір ақ рет қана кездеседі. Ал мектеп бітірумен. Who's the next superstar? Who's Ақымақ. Сонымен, көреміз, миллионер жігіт дүкенде. Саламатсыз ба? Маған анау тұрған шарапты бересіз бе? Шарап дейсіз ба? Шарап 24 500 теңге тұрады. Жоқ, бағасын айтпай ақ қой. Сосын бір шұжық берсеңіз. А, шұжық 18 700 теңге тұрады. Бағасын айтпай ақ қойшы деймін. Сосын бір уылдырық, қара уылдырықтан. Уылдырық 12 100 теңге тұрады. Жарайды, бағасын айтпай ақ қойшы. Сосын бір нан берші. Нан 65 теңге. 65 болып кетті ма, не? Who is hot? Who is crazy? Қымбат достар, сұхбат алып жатқан кезде камераның артында дәл осындай балалар болады. Жалпы, осы ашылған мектеп жайлы. Жалпы, мектебімізде 117 мұғалім және 1500-нан астам оқушы бар. Жалпы, біздің Ал оқу жоспары қалай болады екен? Жалпы, оқу жоспары осы жақында анықтаймыз барлығын, жаңадан көрсетеміз барлығын. Жалпы, барлығы жақсы былай. А, дұрыс. Енді қашан басталады? Бұйырса, 1 қыркүйектен бастап. Кешіріңіздер, сіздер кімсіздер? Ринго тобымызға сұхбатқа келгенбіз. Hasta la vida loca, toca, toca. Who's the next superstar? Who is hot? Жеңіске жету үшін келесі әнді чемпиондардың көмегімен бірге айтамыз. Чемпион қалады, чемпион кетеді. Бәсекелестік бұл бізде. Олар да өтеді. Біздің ұқсастық ең басты себеп. Бізде екеумізде де қарсылас жетеді. Шығыстан шығады Қазақстан барысы. Жеңіске үй береді, көңілсіз жарасы. Үйдің іші қалай, жеңгені жинай ма? Бәрі таза, бәрі жақсы. Астана Атлетико. Барлығы жиналды. Есен ағада ойыннан қалмады. Атлетико Астана. Ең қызықты матч. Thank you, thank you very much. Билейді жігіттер, билейді қыздар да. Бірақ та бидеден көңіл күй Көңілді бұзбады. Чемпион болмаса, Маса. көңілді түсірмейміз. Ал жеңіске жетсек, осылай билейміз. It's the one and only D.R.E. Dr. Dre, Lil Buck. «Достар Семей». To the other side of heaven. «Достар Семей» тобы Қазақ инновациялық гуманитарлық заң университетінің басшылығына алғыстарын айтады.